6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армардақ тағайын, сәлем біздің кішкентай көрермен. Қостанай арнасы Өрім тал бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Тізгінде мен Бағдат Толыбай, қадірлі телекөрермендер, әдеттегідей Өрім тал бағдарламасы сіздер үшін өз шығарылымын бастайды. Өңіріміздің талантты да талапты жастарымен дәл осы бағдарлама аясында біз таныстыруға әзірміз. Міндетті түрде біздің бағдарламамен бірге болыңыздар. Дәл осы Өрім тал бағдарламасына белгілі бір қонақты көргендеріңіз келсе, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазып қалдырсаңыздар болады. Сол себептен де міндетті түрде қостанай.тв.кз ресми сайтына тамашалай аласыздар, және де әлеуметтік желі ВК, Фейсбук, ВКонтакте, Твиттер, Инстаграм, дәл осы желілер сіздер үшін ашық. Міндетті түрде сауалдарыңызды, белгілі бір ұсыныстарыңызды жазып қалдыруға мүмкіндік бар. Өрім тал бағдарламасы жасөспірімдердің қаншалықты талантты, талапты екені білімде, ғылымда, өнерде және спортта қандай да бір жетістікке жеткен жандармен таныстырады. Ендеше бүгінгі бағдарламамызда дәл осындай ұлттық өнерді, ұлттық аспапты насихаттап жүрген жалынды жастар қонақта. Ендеше жақынырақ таныс болайық. Бүгін бізде қонақта Анель Хасенова және де Жұлдыз Жұмғажан. Қош келдіңдер. Көңілдеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Жақынырақ таныс болайық. Жастарыңыз нешеде, қай мектепте білім аласыздар? Жұлдыз? Мен Данов орта мектебінде оқимын. 17-ші сынып оқушысымын, 13 жастамын. Тамаша. Анель. Есімім Хасенова Анель. Мен өзім Меңдіқара ауданынан, Ғапыл Жұмабаев атындағы Барысқой мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушысымын. Тамаша, өте жақсы. Алыстан ат терлетіп келгендеріңізге біріншіні рахмет білдіреміз. Облыс орталығына осы күнге қарамастан келдіңіздер. Ерекше алғыс білдіреміз. Ал енді сіздермен жақынырақ таныс болдық, мектептеріңіз жайлы білдік. Бірер ауыз сөз мектеп жайлы айтып кетейік. Қазір уақытта онлайн, әлде қалай мектепке барып жүрсіздер ме? Қаншалықты қызық? Мектепке қаз барып оқып жүр, бірақ аяз кездері дистанцион оқимыз. Қашықтықтан, иә? Біз де мектепке барып жүреміз. Бұрын онлайн форматта болды, бірақ 3.90-дан бастап мектепке барып жүретін болдық. Сендер онлайн форматта да мектепке барып та қазір оқып жүрсіңдер, иә? Айырмашылық бар ма? Онлайн форматта мектепте оқығанның қайсысы дұрысырақ сендерге, жандарыңа жақын қайсысы? Мектепте оқыған жақсырақ деп түсінемін. Не үшін? Себебі ол жерде өте түсінікті, ал онлайнда телефон артында отырып тым түсінбейміз сондықтан деп ойлаймын. Мен үшін барып оқу өте ыңғайлы, себебі онлайн форматта Жұлдыз айтқандай аздап түсініксіз болады, және де техникалық ақаулар да болады. Негізі мұғалімді көріп жаңағы оқу мен үшін дұрыс деп санаймын. Онлайн форматта үйден оқыған кезде мектепті сағынғандарыңыз сөзсіз, иә? Кейбір балалар асхананы сағынады, енді кейбіреулері достарын сағынады, кейбіреулері мұғалімдерді сағынады. Сіздер мектепке келгенде қандай сағыныш сезім болды? Мен достарымды сағынамын, мұғалімдерімді сағынамын. Асхананы сағынбайсың ба? Мен мектепке барғанда ең алдымен достарым есіме түсті. Себебі жаңағы мектепте достармен көңіл көтеріп жүру мен үшін керемет. Өте жақсы. Онлайн үйде оқыдыңыздар, қиындықтар жайлы айттыңыздар. Кей кезде ғаламтор істемей қалады, түсініксіз сабақтар болып жатады. Осы уақытта мұғалімдеріңіз сіздерге көмектесті ме? Белгілі бір сабақта қосымша тапсырма беріп, я болмаса кішкене баға көтеріп, мына жерде мынандай жақсы сабақ айтып еді деп қаншалықты қолдау білдіріп отырды ұстаздарыңыз осы онлайн форматта үйде оқыған кезде? Бізге, мысалы, бізге сабақ түсініксіз болса, біз апайлар, мұғалімдер, мысалы, бізге қосымша тапсырмалар беріп отырады. Тақырыпты түсіну үшін біз жеке байланысқа шығамыз, мысалы, WhatsApp желісінен, жаңағы WhatsApp желісінен видео қоңырау арқылы сабақты түсінуге болады. Немесе Zoom бағдарламасы арқылы шуға болады.
жалпы мұғалімдер көмектесіп тұр деп, қолдау көрсетіп тұр. Өте жақсы. Енді мектеп жайлы айттық, сабақ туралы айттық. Ендігі негізгі сіздердің айналысатын сүйікті істеріңізге көшейік. Сабақтан тыс сіздер дәл осы қазақтың ұлттық аспабы қазір уақытта енді ұмытылып келе жатыр еді, бірақ дегенмен насихаттап жүр. Өңірімізде жалпы республикада жетіген аспабы. Солай ғой. Бұл аспапты қашаннан игере бастадыңыздар? Алғашқы келген қадам қандай болды? Осыдан бастайықшы. Жұлдыз, қашан келдің алғаш рет? Мен 2023 жылдың октябрьдің ортасында келдім. Мені осы жерге анам әкелді. Сен өзің таңдадың ба бұл аспапты, әлде ата-анаң айтты ма? Жұлдыз, осы жерде деген дейтін аспап бар, көрейік, қатысып бер. Маған мамам айтты, сосын мен өзіме де ұнады, қарақат апайды көрсетті маған. Сосын мен айттым, ойнағым келеді деп айттым. Өте жақсы. Андер, сен де қалай? Бізге жаңағы жетіген, ең алдымен Боровской ауылында ашылған болатын. Ол кезде жаңағы набор жинайтын болған. Сонда мен бұл туралы естіп, өзімді сынап көрейін деген болатын. Және де осылай мен осы жолға түстім. Неше жыл болды айналысып жүргеніме? Айналысып жүргеніме 2 жылдай болды. 2 жыл. Жұлдыз болса жақында ғана келдің, сен былайша айтқан кезде бір жарты жылдың төңірегінде болып қалды. Осы уақытқа дейін үйренгендеріңіз көп болды ма, әлі де болса үйренетін жеткілікті ме? Үйрендік жартысын ғана былай. Әртүрлі сайыстарға қатыстық, гран-при алдық, бәрі жақсы қазір. Үйреніп келе жатсың, иә? Анель, сенде қалай болды? Үйренетін көп пе, әлі де болса 2 жыл саған жеткілікті болды ма үйреніп алу үшін аспапты? Негізі бұл қиын емес. Баланың есту қабілеті жақсы болса, оны тез алып кетуге болады. Жаңағы мен үшін әлі де жеткіліксіз деп ойлаймын. Осы аспапты үйрену үшін тағы біраз жылдар бойы сабаққа алып жүру керек. Бүгінде сіздер қалаға келіп, байқауларға қатысып, қаладағы ұстаздарыңыздан білім алып жүрсіздер, иә? Әлде қалай болып жүр? Аудандарыңызда да дәл осы аспапты насихаттай ма? Ұстаздарыңызға тоқтала кетсеңіздер, кім үйретеді? Қаншалықты ұстаздарыңызбен жұмыс істеу ыңғайлы, байланыстарыңыз қалай? Негізі мен 7 сайын демалыс күндері ке осы Қостанай қаласына келемін. Аспапты үйрену мақсатында? Иә, аспапты үйрену мақсатында әр апта сайын келем. Бірақ қысты күні жол ауа райына байланысты жиі келе бермеймін. Айына 1-2 рет болса да келуге тырысамын. Қол жаттығып қалмай ма аспаптан? Егер аз жаттығу болса, аз сабақ болса? Аз сабақ болса, иә, қол жаңағы аспаптың өзінің келтірілген настройды кетіп қалуы мүмкін. Бірақ өзің үйде дайындалып отырсаң, негізі үй ұмытып қалу ол қауіпті емес, иә? Жолдыз, сенде қалай? Негізі былай айтсақ, бүкіл аспаптар оңайшылықпен үйренілмейді. Әрбір аспапты өзің ынтан болса, бәрін үйренесің деген ойдамын. Аптасына сен қанша уақыт жұмсайсың? Аптасына суббота, воскресенье күндері келемін әрдайым. Қалаға, иә? Иә. Сосын Анель екеуміз бірге бір сабақта отырамыз. Демек сыныптас деп айтуға болады, сендерді, солай ғой? Сендерден бөлек тағы да балалар бар ма айналысады аспаппен? Бар. Бізден бірнеше жылға кіші 8 жасар қыз бар. Ол мысалы, біз үшеуіміз апаймен бірге түрлі әндер айтамыз, әндер орындаймыз. Мысалы, Наурыз мейрамына біз жаңағы өлен орындап, ән орындап, сол қызбен үшеуіміз апаймен бірге орындадық. Триода, квартетті болу үшіндер, қазір уақытта. Апайларын сабақ түсіндіру қаншалықты сендерге ыңғайлы? Әсіресе сендер енді ауданда тұрғандықтан қалаға аптасын 1-2 күнге ғана келесіздер. Ол осы дайындық уақыт сіздерге жеткілікті ма? Дәл осы сенбі жексенбі күндері. Мен үшін жеткілікті, себебі мен апайдан сабақта бәрін түсініп алып, үйге барғасын, соны тезірек қайталап жаттап алуым керек. Анель, сенде қалай? Мен үшін ыңғайлы.
мен жетген өзіміз бұл жетген біздікі болғасын, мен оны үйде ойнай алам, үйде жаттыға аламын. Не болмаса, апаймен жаңағы видео қоңырау арқылы байланысуға болады. Осы онлайн режимде сабақ оқыдыңыздар белгілі, сыртқа көбісі шыға алмады, аудандар жабылып қалды, қалада жабық болды. Мына ковид індеті өте қатты жүрді, сол кезде жетіген аспабы шекте қалып қойған жоқ па? Қаншалықты ұстаздарыңызбен бір байланысқа шығып, еске түсіріп, үйренген дүниелеріңізді, я болмаса өздеріңізді тартып отырдыңыз ба сол уақыттарда? Карантин басталғанда біз уже жетігенге келмедік. Бірақ үйде солай қайталап, сосын апай бізді анда-санда шақырып отырды, айына бір рет солай. Мүмкіндігінше, иә. Анель, саған қаншалықты оңайлы болды үйден? Негізі жаңағы карантин басталғалы кішкене бұл біздің үйренуімізге кедергі болды. Біз қалаға бұрынғыдай жиі келе алмадық. Жаңағы айына бір рет шығып тұруға тырыстық, келіп тұруға сабаққа. Өте жақсы. Ата-аналар қаншалықты қолдайды дәл осы аспапты үйрену мақсатында, дәл осындай бір өнерге сендердің бет бұрғандарыңа, ата-әжелерің не болмаса қолдау көрсете ме? Әлде керісінше жоқ, бұл хобби ретінде қалу керек, сен негізі сабақ оқу керексің, мынандай мамандық егер болу керексің деп. Негізі ата-анам мені әрқашан қолдайды. Әрқашан менің шешімдерімді құптайды. Жаңағы мен үшін бұл аспап хобби болады деп шештім. Себебі мен басқа мамандық иегері болғым келеді. Кім болғың келеді? Мен болашақта дәрігер болғым келеді. Тамаша. Жұлдыз, хобби бола ма әлде мансап іске айнала ма? Хобби бола ма бұл? Болашақта мен хореограф болғым келеді. Демек өнер саласында да сен жүргің келеді. Қаншалықты жетіген аспап маңызды жалпы? Қазір уақытта жастар енді қызыға бермейтін белгілі, сендер сияқты мектеп оқушылары қазір Инстаграм дейді, ТикТок дейді, тағы өте уақыттарын бір керек емес кей кезде дүниелерге жұмсайды. Ал сендер келіп жетіген аспабын үйренесің, бұл өзі бір қолжетімді аспап деп те айта алмаймыз. Негізі домбыра сияқты екінің бірінің үйінде жоқ дүние, бұның өзі де бір қаржыны талап етеді. Болашақта міндетті түрде жалғастырасыздар сіздер сүйікті іс ретінде, қалай болады? Әлде шамалы уақыт үйренгеннен кейін жоқ, бұл аспапты қоямын дейтін ой туындай ма кейде? Жоқ, мен бұны жалғастырамын. Өзім мектеп ашқым келеді, жұлдыз деген қарақат апай секілді болғым келеді. Өте жақсы. Анель, сенің мен де болашақта хобби ретінде жаңағы кейбір балаларға оқытқым келеді, бұл аспапты үйреткім келеді. Аспап қаншалықты қолжетімді? Дүкендерден сатып ала аламыз ба бұл аспапты? Әлде кейін мүмкін емес деп жатады, иә, естуімше. Бұл аспап әр дүкенде болмайды. Негізі тапсырыспен Алматы қаласынан алуға болады. Бірақ та бұны маған өзі жаңағы біздің өнер мектебінен берген болатын. Жаңағы. Демек бұл жеке өздеріңіздікі, солай? Иә, мектептеріңізге өздеріңізге. Тамаша, өте жақсы. Бұл енді ұстап жүруге де ыңғайсыз ғой, иә? Әсіресе кішкентай бір мектеп оқушысына ауыр шығар бұның өзі, солай ғой? Басында ауыр болады, бірақ одан кейін өзіне ыңғайлы болады. Демек, егер үйренем деген адамға ешқандай бір шектеу жоқ, иә? Оның салмағы да, оның үлкендігі, көлемі де, жалпы үйренуі де. Қаншалықты жетіген аспабын үйреніп алу оңай, я болмаса қиын? Оның шектері де, тектері де өте көп. Жаңағы бұл баланың өзіне байланысты. Иә, өзіне байланысты. Кейбір балалар нот арқылы бұны игеріп алады, ал кейбіреулері жаңағы слух арқылы. Мен мысалы өзім маған жаңағы слух арқылы игеру оңайырақ болды. Мен тез игеріп алдым бұл аспапты. Кейбір балалар үшін қиын, себебі мұнда көп ішек. Иә, 20-дан асады, бірақ бұл өте қиын аспап емес. Жұлдыз, саған қанша уақыт кетті бір аспапты осыны игеріп алу үшін? Бір айдан кейін мен бұл аспапты түсіне бастадым. Басында маған ұнаған жоқ, бірақ анам айтты, ешқандай нәрсе қиыншылықсыз болмайды деді.
сондықтан арқарай жалғастыра кеттім. Өте жақсы. Дәл қазір өшірінегімен біз өзе тұрайық, әріптестерімізге кезек берек, одан кейін жалғайтын боламыз. Сіздердің дәл осы аспаппен өнерлеріңізді тәнті боламыз деген өзіміз. Қадырлы телекөрермендер, неге Айдары бір элементтен жүрсеміз? Жер неге домалақ? Осы сұраққа жауап іздеп көрейік. Ерте заманда біздің ата-бабаларымыздың жердің пішіні туралы ой-пікірі басқаша болған, өйткені ол кезде жерді зерттейтін телескоптар болмаған. Содан келіп адамдар жер тегіс және оны үлкен бірнеше өгіздер көтеріп тұр, олардың аяқтары шартап қозғалтқан кезде жер сілкінеді деп ойлаған. Сөйтіп келе орта ғасырда грек ғалымдары әртүрлі белгілерге қарап жердің шар тәрізді екенін дәлелдеген. Жер шарын айналу саяхатын жасаған португалдық теңізші Фернан Магеллан тұңғыш рет жердің шар тәріздес екендігін дәлелдеген. Магеллан 1480 жылы 20 қарашада дүниеге келді. Оның туған жері жайлы нақты мәліметтер жоқ. Көп жерлерде Саброза қаласы делінген. Отбасында бұдан басқа 4 перзент болған. 1498 жылы португалдар Үндістанға теңіз жолын ашты. Португалиядан ол жаққа бірнеше экспедициялар жіберілді. Солардың бірінде король сарайында жұмыс істеп жүрген Магеллан да болды. Магеллан астрономия мен бағдарлау бойынша жақсы білім алып шыққан. 20 жасында алғаш рет теңізге жүзген саяхатшы болып табылады. 1519-21 жылдар аралығында Молук аралдарына апаратын батыс жолдарын іздеуге шыққан экспедицияны басқарды. Африканың батысымен жүзіп Атлант мұхиты арқылы оңтүстік Америкаға шығыс жағалауына жетті. Құрлықтың оңтүстігін зерттеп 1520 жылы құрлық пен отты жер топаралы арасында бұғаз арқылы оңтүстік Американы айналып өтті. Тынық мұхит арқылы батысқа қарай жүзіп Азиядағы Филиппин аралдарына да жетті. 1521 жылы Мактан аралында жергілікті тайпалармен қақтығыс кезінде қаза тапты. Қалған экспедиция мүшелі Виктория кемесімен үнді мұхит арқылы Африканың оңтүстігін айналып Испанияға оралды. Магеллан алғаш рет жердің шар тәрізді екенін дүниежүзілік мұхиттың бір тұтастығын дәлелдеді. Жер неге домалақ деген сұраққа жауап таптық. Қадырлы телекөрермендер, біз жұмысымызды әрі қарай сабақтаймыз. Бүгінде қазақ ұлттық өнерін насихаттап жүрген жас өспірімдермен таныс болдық. Ендеше өнерімен де жақынырақ таныс болайық, тәнті болайық. Жұлдыз бен Анель сіздер үшін тамаша туындыны тарту етіп қабыл алыңыздар.
айтап, көп-көп рахмет сендерге, осы ұлттық өнерімізді насихаттап жүргендеріңе. Қысқа тоқтала кетейік, соңғы уақыттар байқау болды, сіздер қатыстыңыздар, жеңімпаз атандыңыздар, құттықтаймыз. Қандай байқау болды, қайда өтті, қашан болды? Бұл халықаралық виртуоз байқауы Қарағанды қаласында және Ақкөгершін Алматы қаласында болған байқаулар. Біз бұл байқауда гран-при иелері болдық. Екі жақта да жеңіске жеттіңдер. Yeah. Бірге орындап па, әлде қалай болды? Иә, yeah, бұл біз осы күйді орындап, екеуміз осылай егер гран-при алдық. Өте жақсы. Алға қой мақсат жоспар қандай? Тағы да байқаулар қатысасыздар ма? Қашан болады? Дайындық жүріп жатыр ма? Жалпы басқа күйлерді үйрену мақсатында? Біз бүгін келші-келші балашымды видеоға түсірдік, бірақ әлі жауап келген жоқ, 22 наурызға қарсы түсірдік. Өте жақсы. Келгендеріңе рахмет. Өткен 8 наурыз халықаралық нәзік жанды аурулар мерекесімен шын жүректен сендерді құттықтаймын. Сонымен қатар келе жатқан жаңа жылымыз, наурыз мейрамы құтты болсын. Ұлттық өнерімізді насихаттап жүріңіздер, жетеген аспабын ұмытпаңыздар, дәріптеңіздер, тек қана сіздерге сәттілік, жеңістеріңіз көп болсын дейміз. Келгендеріңізге рахмет. Қадірлі телекөрермендер, бүгінгі бағдарлама өз мәресіне жетті. Тізгінде болған мен Бағдат Тобылбай, әрбір үйдің төрінде қосындарыңыз қосулы болсын. Жақсылықта жүздескенше.